Телеарнасының тікелей эфирінде парламент мәжілісі сайлауына қатысатын жеті саяси партия өкілдері арасында пікірсайыс өтіп жатыр. Телевизиялық дебат регламент бойынша үш кезеңнен тұрады. Алғашқысында қатысушылар өз партиясын 2 минут ішінде таныстырады. Сосын қарсыластарына өткір өзекті сұрақ қоя алады. Екінші кезеңде Қазақстанда әлеуметтік экономикалық жағынан қалай дамытатыны туралы айтады. Оған да 2 минут уақыт беріледі. Сондай-ақ көрерменнен келіп түскен бір сұраққа жауап береді. Үшінші кезеңде сайлаушыларға үндеу жасайды. Әр қатысушының бір жарым минут уақыты бар.